Саламатсыздар ма, құрметті конференцияға қатысушылар. Мен Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан, Аграрлық техникалық университетінің студенті, аты жөнім Елекенова Жайнар Бекмирасқызы. Менің мамандығым бойынша таңдаған тақырыбым сауда орындарында сатылатын шұжық өнімдерінің сапасын бағалау, яғни айтқанда ветеринарлық санитарлық бағалау болып табылады. Отандық өнімдердің өрісі күннен күнге кеңейіп келеді. Қазір кез келген сауда орындарына бас сұға қалсақ, назарымыз бірден Қазақстанда жасалған белгісімен безендірілген азық-түлікке көңіліміз ауады. Өзіміздің өнімдер сапа сөзінің синонимі болуы керек деп қадап тапсырған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев істің көзін тапқан кәсіпкерлерге барынша қолдау көрсетуде. Тұтынушыларымыздың ақпаратқа құлағы түрге екенін білгендіктен, шұжық өнімдерін дайындайтын өндірісте олардың дайындалу сапасымен толық таныстыруды және қазіргі таңда сұранысқа ие шұжық өнімдердің сапасы қаншалықты жарамды екеніне көз жеткізуді жөн көрдім. Шұжық негізінен ірі қара мал, шошқа еті, аз жағдайда құс және қой етінен дайындалады. Шұжыққа дайындалатын пайдаланатын шикізат бұл негізінен дені сау малдан алыну керек және сапасы жоғары жас ет болуы міндет. Келесі. Елімізде осы сауда орындарында сатылатын шұжық өнімдерінің түрлерінің осы 200-ге жуық түрі белгілі болып отыр. Олар негізінен дайын өнімге жатады. Яғни айтқанда осы сонымен қатар шұжық өнімдері осы құндылығы жағынан өте жоғары болып келеді. Себебі осы шұжық өнімдерінің дайындаған кезде құндылығы төмен шикізат ткандерін алып тастауымен сипатталып отыр. Жұмыстың мақсаты бұл, яғни айтқанда сауда орындарында сұранысқа ие шұжық өнімдеріне зертханалық тексеріп жүргізе келе алдыңғы қатарлы шұжық өнімін ұсыну болып табылады. Мен негізінен осы қорғалатын жобамның негізгі мақсаты осы сауда орындарында сұранысқа ие шұжық өнімдерін зертханалық тексеру болып табылады. Мен негізінен осы зерттеу жұмысыма 4 түрлі шұжық өнімін алдым. Яғни айтқанда оның 3-ші отандық өнім, 1-ші шетелдік өнім. Оның біріншісі Орал қаласында ұсталып жасалған шұжық өнімі, екіншісі пісірілген южный, яғни айтқанда Мәскеу қаласында өндірілген южный шұжығы, үшіншісі сардельки және төртіншісі пісіріліп ұсталған конская шұжығы. Мен осы алға қойған мақсаттарға жету үшін өзіме келесі міндеттерді қойдым. Бірінші сезімдік тексеру, екінші шұжықтарды техникалық, химиялық тексеру. Бұған яғни айтқанда ең алдымен осы шұжықтың біріншіден ылғалдылығын анықтау және оның тұзының мөлшерін анықтау, нитритті анықтау және крахмалды анықтау және оған бактериологиялық зерттеу жүргізу және осы зерттеу нәтижелерінен қорытынды шығару. Бірінші ол сезімдік тексеру болып табылады. Бұл сезімдік тексеру арқылы ең алдымен осы сауда орындарына сатылуы және оның жіберілуі және жіберілмеуі шешіледі. Ең алдымен сезімдік тексеру кезінде шұжықтың сыртындағы жібінен босатып, қабықшаларын екі шетін кесіп тастап, батонды ұзынынан тіледі. Содан кейін батонның бір жағының қабығын сыдырып, шұжық өнімінің үстіңгі беті және тілінгеннен кейінгі түрін, иісін, дәмін, консистенциясын анықтайды. Және осы сол кезде шұжықтың, яғни айтқанда ол құрылымына, біркелкілігіне назар аударуымыз қажет. Осы шұжық өніміне бармақ тигізіп арқылы оның дейтін осы шұжық өнімінің ол қаншалықты жабысқақтығы және оның шырыштануын анықтадық. Осы негізінен сауда орындарында сатылатын шұжық өнімдері ГОСТ 23-670-74 стандарты бойынша мынандай талаптарды болуы қажет. Яғни айтқанда оның қабығы құрғақ, бейлек, сүйкімді көгермеген, фарш қаттығы жабысқан, ұсталған өнімдердің бет жағы құрғақ, таза, дақсыз және өнесіз. Сонымен қатар оның өзіне тән хош иісті болуы қажет.
Егер де ондай талаптар болмаған кезде, оларды міндетті түрде техникалық химиялық зерттеуден өткізуіміз қажет. Сонымен қатар осы бірінші осы жаңа техникалық химиялық тексеру деп айтып кеттім. Оның бірінші, яғни айтқанда, ылғалдылығын анықтау болып табылады. Негізінен осы стандарт талабы бойынша осы пісірілген шұжықтардың ылғалдылығы 60-75% құрау керек, ал жартылай ысталғандар 35-55% құрау керек, ал шикілік ысталғандар 35-30% құрау керек, ал пісіріліп ысталғандар 38-43% аралығында болуы қажет. Ол үшін ең алдымен мен осы алюминді ыдысты алдым. Оның ішіне шұжық өнімінен 2 есе етіп, құмды салып алдым. Содан кейін оны осы кептіргіш шкафқа 150 градус температурада 1 сағатқа дейін кептіріп қойдым. Содан кейін осы алюминді ыдысты алып, оның ішіне осы 4 граммдай етіп шұжықты салып, оны қайтадан кептіргіш шкафқа салып қойдым. Осы 20 минут аралығында салып қойдым. Содан кейін оны арнайы формула бойынша есептедік. Яғни айтқанда бұл x тең болады m1 азайтылған m2 көбейтілген 100 бөлінген m. Бұл жерде m1 мен m2 деп тұрғанымыз, бұл осы кептіргіш шкафқа салғанға дейінгі және салғаннан кейінгі масса болып табылады. Ал m дегеніміз бұл үлгінің салмағы. Келесі бұл бізде тұз мөлшерін анықтау. Бұл осы тұз мөлшері осы негізінен осы пісірілген шұжықтарда 1,5-3,5 болу қажет, ал жартылай ысталғандарда 2,5-4,5 болу қажет, ал шикілік ысталғандарда 3-6, ал пісіріліп ысталғандарда 3-5, ал қақталған шұжықтарда тұздың мөлшері осы 3-6% құрауы қажет. Ол үшін ең алдымен мен осы шұжық өнімдерін қабығын алып тастап, 2 рет турағыштан өткіздім. Сосын ұсақталған үлгіні осы 3 грамм өнімді алып, оны 0,1 химиялық стакан ішіне өлшеп, үстінен 100 мл дистилденген су қосып, 10 минут ұстадым. Содан кейін оны сығынды қағаз сүзгіш арқылы сүзіп, сүзілгеннен кейін осы 5 немесе 10 мл сүзіндіні конус тәрізді колбаға құйып, оның ішіне осы 1 мл 10%-ті хром қышқылды калийді қосып, 0,5 қалыпты азот қышқылының күміс ерітіндісіне осы қызыл сары түске боялғанша титрледім. Оның да осы ас тұзында өзінің арнайы формуласы бар. Осы ас тұзының негізі осы 0,10 көбейтілген к, көбейтілген y, көбейтілген 100, көбейтілген 100 бөлінген y1 бөлінген m деген формула арқылы есептейді. Бұл жерде 0,10 дегеніміз осы азот қышқылды күміс ерітіндісінің 1 мл эквивалентті ас тұзының мөлшері болып табылады. Ал к дегеніміз осы 0,5 азот қышқылды күміс ерітіндісінің титріне түзету, ал y осы тексерудегі ерітіндінің титрлеуге жұмсалған 0,5 H азот қышқылды күміс ерітіндісінің мөлшері болса, ал m тексеруге алынған үлгінің массасы болып табылады. Келесі бұл нитритті анықтау. Нитритті біздер арнайы осы нитрат тестердің көмегімен анықтадық. Келесі. Екінші сұрақ деген осы бактериологиялық тексеру. Біздер негізінен осы бактериологиялық зерттеу кезінде осы бактероскопия әдісін қолдандық. Яғни айтқанда бұл осы жұғынды дайындап, оны грамм әдісімен бояп, содан кейін оны осы микроскоппен осы микробтардың түрін анықтадық. Негізінен осы шұжықтағы микробтар түрін анықтау үшін әртүрлі қоректік орталарды пайдаландық. Оған етпетонды агар, етпетонды сорпа, энд ортасы және осы салмонал қоздырғышын бөлу үшін байыту бактериялар, ал анаэроб микробтарын бөлу үшін кетароцит пайдаландық. Сонымен қатар шұжықтар ол әртүрлі микробтарға бай келеді. Осы туралған етте әсіресе грамм әдісімен боялмайтын бактериялар, ахромобактер туысындағылар көп кездеседі. Ал санитарлық маңызы бар микробтардан осы шар тәріздес ішек таяқшалары, топырағын анаэробтарын байқадық.
Осы содан кейінгі әдіс бұл крахмалды анықтау. Бұл ең алдымен шұжықтағы крахмалды анықтау үшін оған осы люголь ерітіндісін пайдаландық. Яғни айтқанда осы шұжыққа люголь ерітіндісінің бір екі тамшысын тамызу арқылы бұл люголь осы крахмалдың бар жоғын анықтауға болады. Яғни айтқанда бұл егер де крахмал болған жағдайда ол шұжық беті осы қара көк түске боялды люголь тамған жер. Келесі. Бұл менде зерттеу нәтижелері болып табылады. Яғни айтқанда бұл бағана айтып кеткен органолептикалық зерттеу нәтижелері ол біріншісі сол атауы пісіріліп ысталған шұжық, екіншісі пісірілген южная шұжығы, үшіншісі сарделька, төртіншісі пісіріліп ысталған конская шұжығы. Біріншісінің өндірушісі осы Орал қаласы жайы ет кәсіпорнын шығарған, екіншісі Мәскеу қаласы, үшіншісі осы Орал қаласы жайы ет кәсіпорнын шығарған, төртіншісі де Орал қаласы жайы ет кәсіпорнын шығарған. Біріншісі үлгінің құрамы сиыр етінен тұрады, және май, тұз, әртүрлі дәмдеуіштер болды. Ал Мәскеу қаласында өндірілетін шұжықтарда көбінесе құрамы өте күрделі болып келді. Ол құс еті, шошқа терісі, бидай ұны, ұнтақ, жармасы, су, нитрит, тұз, сарымсақ, тағамдық бояғыштар және тағы да басқа нәрселерді таптық. Үшіншісінде қан, тұз, мускат жаңғағы, кардамон, бұрыш болды. Ал төртінші үлгіде жылқы еті, жылқы майы, тұз және дәмдеуіштер болды. Құндылығына келетін болсам, бірінші үлгі 355 калория, екіншісі 550, үшіншісі 340, төртінші 380 калорияды көрсетті. Біріншісінің дәмі хош есті, екіншісінікі өткір, үшіншісінікі хош есті және төртіншісінікі хош есті болды. Аққуыздар бұл бірінші өнімде 13 грамм, екіншісінде 10, үшіншісінде 15, төртіншісінде 18,13 граммды көрсетті. Түсі қызыл, бірінші өнімі қызыл, екінші өнімі қара сұр, үшіншісінікі ақшыл қызыл және төртіншісінікі қою қызыл түске боялды. Ал осы консистенциясына келетін болсам, біріншісінікі қабығы құрғақ, берік, сүйкімді, көгермеген, фаршқа тығыз жабысқан болып кетті. Ал екінші өнімі қабығы фарштан оңай сыдырылып, бірақ жұтылмады. Және осы батонның бет жағындағы фарштар болар болмас жұмсарған болып кетті. Үшіншісінікі серпінді, тығыз, үгілмеді және бұрбұлдақ болып келді. Ал төртінші осы ет ұпалары біркелкі боялған сұр, дақсыз және майының түсі ақ түсті болып келді. Осы шұжықтарды осы зертханалық тексеру нәтижелері негізі ылғалдылық ол бірінші үлгіде 38%, екіншісінде 79%, үшінші үлгіде 60%, төртінші үлгіде 40% көрсетті. Ал тұз мөлшері бірінші үлгіде 3,5, екінші үлгіде 4,3, үшінші үлгіде 3,5, төртінші үлгіде 2,4% көрсетті. Ал крахмалды зерттеу барысында осы төрт үлгідегі өнімде крахмалы бары анықталды. Ал нитрит мөлшерінде осы ең төменгі көрсеткішті бірінші үлгідегі үлгі көрсетті. Яғни айтқанда оның нитрит мөлшері 210-ді көрсетті. Ал осы бактериологиялық зерттеу кезінде осы зерттелген төрт өнімде теріс реакция көрсетті. Қорытынды осы зерттеу қорытындысы бойынша номер 1-ші, 3-ші, 4-ші үлгідегі шұжық өнімі, яғни Орал қаласында жасалған жайы ет кәсіпорны ұсынған ысталған шұжық өнімі, сарделька және пісіріліп ысталған конская шұжықтары жоғары дәреже көрсетті. Бұл көрсеткіш отандық өнімнің сапасы жоғары екенін көрсетеді. Ең жоғарғы көрсеткішті Орал қаласында жасалған жайы ет кәсіпорнының ұсталған шұжық өнімі көрсетті. Бұл кәсіпорынның шұжық өнімі қоспасыз, экологиялық таза әрі дәмді екені және басты шикізат отандық өнім екенін анықтадым. Кәсіпорынға ірі қара ет жергілікті шаруалардан жеткізілді. Бұл өнімнің барлық талаптарға сай екенін байқатады. Шұжықтың сапасы өте жоғары және айтарлықтай ақауы болмады. Таза зиян келтіретін микроорганизмдер болмады. Және осы зерттеу қорытындым бойынша өз таңдауымда отандық өнімге соның ішінде Орал қаласында өндірілген жайы ет шұжығы жоғары дәреже көрсетті. Соны сіздерге ұсынамын.